Мерекенің маңызы, ол тәуелсіздік енді тойлау, тойлайтын емес қой ол. Ол енді Қазақстанның тәуелсіздік алған еліміздің, өзіміздің, ана, қалай айтамын енді, өзіміздің туымыз, өзіміздің манағы рәміздерімізді алған күніміз ғой тәуелсіздік. Күнде Қазақстанымыздың халқы аман болсын, еліміз тыныш болсын. Алдағы мына ұрпақтарымыз сол тәуелсіздікті ары қарата жалғастырып жүре берсін. Иә, жалпы тәуелсіздік мерекесі біздің халқымыз үшін бір үлкен мерекелердің бірі, жалпы тәуелсіз алған күніміз. Жалпы болашақ жастарға айтарым, ары қарай осылай дами берсін, білімді бола берсін.